Қоян мен тасбақа ертегісі. Бір күні қоян мен тасбақа жолда кездесіп қалады. Қоян тасбақаның баяу қозғалып келе жатқанын көріп, оған күле қарайды. Тасбақа, сен өте баяу жүресің. Мен сенен әлде қайда жылдаммын, дейді қоян мақтанып. Тасбақа байсалды қалпына бұзбай, иә, сен жылдамсың, бірақ жылдамдық әрдайым жеңіс әкелмейді, дейді. Қоян күліп, қалайша, менімен жарысып көресің бе? Деп сұрайды. Тасбақа сабырлы түрде, неге болмасын? Егер сен келіссең, біз жарысайық. Қоян бұл ұсынысты қуана қабылдайды. Олар жарысты бастайтын жерді және мәрені белгілейді. Жарыс басталғанда қоян алға қарай жүгіріп кетеді. Ол бірден ұзап кетеді де артқа қарап, тасбақа әлі алыста, мен демі алып алайын, деп бір ағаштың түбіне жатып ұйықтап қалады. Ал тасбақа асықпай, бірақ үздіксіз алға жылжи береді. Ол қоянды ұйықтап жатқан жерінен өтіп, мәреге қарай баяу жүре береді. Қоян ұйқысынан оянғанда, тасбақаның мәреге жақындап қалғанын көреді. Қанша тырысса да, ол тасбақаны қуып жете алмайды. Ақыры тасбақа мәреге бірінші болып жетеді. Қоян басын төмен түсіріп, бұл қалай болды? Сен менен баяу жүрсең де жеңдің, дейді таңданып. Тасбақа күлімсіреп, табандылық пен шыдамдылық кез келген жылдамдықтан күшті, деп жауап береді.